Өзгеде ақпарат Астана халықаралық форумына 300-ден астам әлемге танымал спикер қатысады. Шетелдік қонақтардың қатарында мемлекет басшылары мен алпауыт компаниялардың жетекшілері бар. Ауқымды шараның басталуына 2 күн қалды. Халықаралық алаңда қандай мәселе талқыланбақ? Қазақстанның жиынға дайындығы қандай? Ая Мүтәлі айтсын. Астана халықаралық форумы пандемиядан кейін елімізде өткелі тұрған ең ауқымды шара. Экспо қалашығында ұйымдастырылған жиынға қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Екі күндік бағдарлама үшін арнайы құрылған 7 залдың әзірлігін жауаптылар бірнеше рет тексерді. Пікірталас алаңындағы жарық, микрофонның анық естілуі мен тақтайшадағы жазудың дұрыстығы да назардан тыс қалмады. Все работы практически завершены. Соңғы жұмыстарды аяқтадық десек те болады. Жалпы форумға дайындықты қаңтар айында бастағанбыз. Яғни шараның мазмұнын, өту барысын, қонақтарды шақыру, олардың келіп кетуін ұйымдастыру секілді жұмыстарға осынша уақыт кетті. Екі күннен кейін басталатын форумның негізгі басты бөлімі осы 1200 адамға арналған залда өтеді. Дәл осы орындықтарға шетелден келген мәртебелі меймандар жайғасады. Халықаралық шараға Қатар мемлекетінің әмірі, Қырғызстан президенті, Босния және Герцеговина президиумының төрағасы, ЮНЕСКО-ның бас директоры, Халықаралық валюта қорының басшысы және басқа да әлемге танымал ғалымдар мен сарапшылар қатысады. Халықаралық алаңда жаһан жұртын алаңдатқан 4 негізгі мәселе талқыланбақ. Азық-түлік қауіпсіздігі, су тапшылығы, энергетика мен экология проблемаларын шешу жолы, инвестиция тарту мәселелері қозғалады. Бұл форум бірінші рет болғаннан кейін біздің болашаққа үмітіміз өте зор болып табылады. Өйткені бұл форум арқылы көптеген дүрбелең мәселелер бар, халықаралық мәселелерде сол жерде көтеріліп, соның шешімін табуға диалог, яғни платформа болып табылады. Астанада өтетін форумның басты қолдаушылары Біріккен ұлттар ұйымы мен CNN телеарнасы. Бірқатар шетелдік бақ өкілдері де қатысуға ниет білдірген. Жалпы алғанда 1000-нан астам адам шараға қатысады деп жоспарланып отыр. Тіркеу әлі де жалғасады. Ая Мүтәлі, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.